ассалаумағалейкум достар бұл видео қазір елімізде қатты тарап кеткен кейбір кісілер осымен айналысып миллионер болып жатыр біреулер банкрот болып жатыр біреулер күліп жатыр біреулер жылап жатыр біреулер курс сатып әйтеуір күн көріп жатқан қысқаша айтқанда wildдbeрres жайлы Ә, енді қазір осы видеоның ішінде сіздер барлық ақпаратты білетін боласыздар вайлдберрис жайлы бүкіл шындықты оның жақсы жағын жаман жағын өйткені өзім осы саламен жұмыс жасап жатқаннан кейін мен ол туралы барлығын білемін енді сіздер ана біреудің жылтырағына қызығып қатты ерме болып кете бермеңіздер бірінші осы видеоны толық көріп алыңыздар егер курс оқимын дейтін болсаңыздар да бірінші осыны көріп алыңыздар сосын барып оқыңыздар ақ пен қараны бірінші ажыратып алыңыздар да ол жақта мен істей аламын ба сіз енді ол емессіз ол сіз емес дегендей екеуіңіздің жағдайыңыз да екі түрлі енді бір алдымен осыны полный көріп алыңыздар до да, сосын барып ә, курс оқисыздар ма басқа істейсіздер ма өздеріңіз білетін боласыздар ә, жалпы вайлдберрис дегеніміз бұл маркетплейс кәдімгі өзіміздің каспи магазиніміз сияқты ішіне тауар салып оған заказ береді тура сол сияқты вайлдберристе де ішіне тауарға тауардың суретін салып оған описание жазып оған өзіміз өзімізге керекті бағаны қойып қоямыз да егер заказ түсетін болса соны базардан алып россияға жібереміз енді жалпы бұл вайлдберристің ішінде қазір бірнеше мемлекеттер бар бірақ біз басым көпшілігін россияға жіберіп жатырмыз басым көпшілігі емес енді почти барлығын шығар өйткені қазір россияда қандай жағдай болып жатқанын білесіздер тіпті колаға дейін жіберіп жатыр деп естіп жатырмын қазір блоктап соған қарағанда ол жақта тауар кәдімгідей тапшы ә, бір жағынан қазақстанның кәдімгідей қонатын жағы бар өйткені қазақстан осы сауда саттық жағынан келген кезде барлық елмен қарым қатынасы өте жақсы тіпті қазір амазонның өзі де ә, түркиямен бизнес болсын барлығы осы қазақстанға жолды әдемі қылып ашып қойған бұның өзі бір үлкен жетістік енді сіздер мына инстаграмнан тик токтан осы курс түсіретін адамдардың видеосын көріп бір миллионер болып бір адам әйтеуір бай батқан біреу әйтеуір ертең осы ваiлдберrисті оқып алсам мен де осындай боламын деп бірақ енді мақсат қойып жатсаңыздар жақсы бірақ кез келген адам бұл вайлдберриспен айналысып кете алмайды тіпті любой саланың кез келген адам істей алмайды таксовать етсе де стройка істесе де кеңседе отса да оны кез келген адам істей алмайды оған да бір кәдімгі өнер керек табандылық керек шыдамдылық керек ақша керек деген сияқты дәл сол сияқты осы вайлдберристе де өзінің бір жақсы жағы және жаман жақтары бар енді осыларға тоқталып кетейін жақсы жағы көзіміз ашылады маркетплейспен танысамыз маркетплейстермен жұмыс жасауды үйренеміз бизнеске бір қадам болса да жақындаймыз өзімізге өзіміз шешім қабылдау үйренетін боламыз ы ә, сауаттылық жағынан өзімізге инвестиция құю жағынан жақсы ә, және де ұм, базардан бір оптовый арзан бір жер тапсаңыздар немесе өзіңіздің магазиніңіз болса тіптен жақсы қытаймен жұмыс жасайтын болсаңыздар жақсы өте ә, және де өзіміздің нишамызды тауып мысалы бір тауарды тауып сол тауар жақсы кетіп жатса сол жақсы өніп жатса сонымен байып жатсаңыздар тіпті жақсы ең ә, ә, өзіңізге құйылған инвестиция ол жақсы нәрсе ол енді жаман жағы қиыншылығы минустарына тоқтала кетейік біз қазір алматыны пайдаланып жатырмыз барлық бархолкадан тауар алып россияға жіберіп дегендей ол енді қытаймен жұмыс жасап және де оптобиктерден бөлек ондай нәрсе кезінде жақсы болды мысалы ол кезде енді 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 басталып жатқан кез әлі ешкім кірмеген вайберс деген нәрсеге нарықтың бағасы да жоғары мысалы бір тауарға төрт бес есе қойып тастасақ та өте береді қазір енді бәрі біріп алған қазір әйтеуір істейтін де істемейтінде әйтеуір сол бесплатный кезде тіркеліп тіркеліп алған әйтеуір ана жақтағы нарықтың да бағасын бір бірінен төмендетіп төмендетіп кәдімгідей қазір құлдыратып тастаған нарықтың бағасын оның үстіне қазір мына барахолкадегі жасап жатқан оптовиктердің өзі де істеп оны үйреніп алып өздері де істеп жатыр олардың өзі ана жақтан қайда төмен қылып қойып тастаған мысалы біз қазір барахолкаге барып ыы вайdберreске тауар алайын деп жатырмын десеңіз сізге арзан баға бермейді олар да біледі олар сізден алатыныңызды біліп тұр бәріб басқа амал жоқ амал жоқ аламыз бірақ олар ана жақта бізден төмен қылып қойып тастаған өйткені олар оптовик болғаннан кейін ә, бізден төмен қылып қоя алады түсінікті болу үшін тағы да бір мысал келтірейін сіз барахолкадан бес мың теңгеге тауар алдыңыз оны сіз wiйldбerrieске жиырма бес мың отыз мың қоя алмайсыз өйткені ол жақта барлығы төмен түсіп кеткен деп жатырмын ғой барлығы төмен түсіп мақұл сіз бірге бір қылып он мың теңге деп қойдыңыз дейік он мың теңге деп қойдым дегеннің өзінде де сіздің қалтаңызға бес мың теңге пайда келмейді не үшін өйткені оның упаковкасына бар тауардың өзінің бағасы бар логистика бар басқа бар соның барлығын қосып қосып сіздің қалтаңызға мың жарым екі теңге болып түсуі мүмкін плюс жағынан кейде вообще минусқа кетіп қалуыңыз мүмкін неге өйткені wайlлдберистің ішінде әр тауарға әр тауардың өзінің бағасы бар мысалы электроника оған нанша теңге бар анаған мынанша теңге мынаған мынанша теңге төлейсің деген сияқты ол деген тіптізнің өзінің бағасының өзінің бағасынан да асып кетуі мүмкін да ондай нәрселер көп болған менің басымда енді сіздер он мың теңге қоя алсаңыздар ол ана жақта өйткені ол жақта вообще төмен қылып тастаған дедім ғой сіздер барахолкадан бес мың теңгеге алып ана жақа кірсеңіз тоже бес мың деп тұруы да мүмкін өйткені оптовиктер сөйтіп бес мың теңге деп қойып тастей салуы мүмкін да ол өйткені олар қытайдан алып жатыр баса жақтан алып жатқаннан кейін арзан қалады сөйтіп олар ана жаққа қоя береді ал енді сіз бес мың теңгеге алып ана жаққа бес мың теңге сататын болсаңыз бітті ғой онда сіздің қалтаңыза wilдбеиіске текке wildberieсе бес аты мың теңге қарыз болып жүресіз бір тауар бойынша ол ал енді сіз бір бір емес сіз бірнеше неге сайтқа салғаннан кейін екі жүз үш жүз тауар бар десеңіз сразу сізге он бес жиырма тауарға заказ келіп кетсе сіз кәдімгідей минусқа біріп кетесіз бұл wайlдберrис жалпы кімге керек бұнымен кім айналысу керек бұнымен кәсіпкерлер айналысын қолында ақшасы бар адамдар айналыссын бірақ студенттер үйде отырған аналар ақша ақша жоқ жалпы жұмыс істемей жатқан адамдарға бұл керек емес ол жақта нөлден нөлден бастап ақша табу деген жоқ қолыңызда ақша болу керек минимум үш жүз мың бес жүз мың болу керек минимум кезінде болған шығар минимум жүз мың теңге елу мың теңге деген ондай нәрсе қазір болмайды менің өзім кезінде жүз мың теңгемен бастап көрдім деген өзінде қанша бүйтіп жүрдім аналитика жасайсың жүз мың теңгеден түсіп кетеді минусқа кетіп қаласың қайтадан жүз мың теңге жинап аласың қайтатан түсесің бүйтіп бүйтіп сол бір кезде кредит келіп қалады оған жібересің квартираң келіп қалады оған жібересің қайтадан сосын оборотқа ақша жинайсың сөйтіп жүре бересің бүйтіп егер қолыңызда миллион теңге болса 2 миллион теңге болатын болса жақсы бірақ барахолканы пайдалану арқылы табыс табу шамалы қиындау енді егер сіздер тауарыңызды тауып соны зерттеп сразу қытайдан көп қылып алып сонымен жіберетін болсаңыздар сіздерге пайда әдемі болып қалады болмаса қытайдан заказ беріп алып россияға жаңағы фуба фуба арқылы жіберсеңіздер ол да жақсы табыс әкеледі енді барахолкамен де болады бірақ майдалап майдалап та жаңағыдай үш теңге бес мың теңге бүйтпейтұр ол тауардың қымбаттылығына байланысты мысалы жүз мың теңгелік тауарлар сататын болсаңыз жақсы мысалы елу мыңнан кемі жиырма отыз мың теңгеліктен басталған жақсы шығар өйткені қазір ана майда шүйделер текке сізді минусқа кетіреді ә, мен бұны не үшін айттым өйткені жаңағы блогерлердің курс сататындардың видеосын көрген қаншама үйде отқан аналар бар студенттер бар ананың несіне қызығып кәдімгідей мен де оқып кетемін мен де сөйтіп кетемін деп нөлден бастайсың деп біреулер айтатындар да бар көрген нөлден бастайсыңдар деп оған бп еріп әйтеуір оқып кеткендер кейін бүйтіп бармаған шайнап отпасын деп көзі ашылсын деп барлығына түсінсін оқығанда да кәдімгідей біліп барып оқысын зерттеп барып оқысын деп айтқан ғой соның барлығын дұрыс түсініңіздер енді мына курс оқытып жатқандар курс жайлы қандай курста дұрыс оқыған жақсы ма оқымаған дұрыс па осыған тоқталып кетейік бір жағынан кеше ана ннн мен дархандікі лохотрон бірдеңе деп шулап жатқандар бар олар лохотрон ба басқа ма білмеймін қатты зерттеп жүрген жоқпын бірақ ә, курстың бағасы жиырма бес мың ма сондай дейді иә жиырма бес мың теңге жиырма бес теңге это нормально ол инвестиция құю өзіне инвестиция құю жағынан жақсы мысалы сіз ана кімнің машинасын ойнатып жатыр соның несіне мен билет алдым бес мың теңге жиырма бес мың билет алдым деп айтатын болсаңыздар мен сіздерге айқайлап беретін едім бірақ сіздер инвестиция жағынан білім жағынан болып жатқаннан кейін ол нормально бірақ ол кезінде одан да қымбат болған елу мыңнан бастап миллион теңгеге дейін барған ол енді бесплатный кездер енді сіздер мынаны біліп алыңыздар жиырма бес мың теңгеге курс алдыңыздар бірақ wildberresке тіркелу қазір бесплатын емес екі жүз қырық мың теңге кеткен енді соң қосыңыздар 240 жүз қырық мыңға жаңағы жиырма бес мыңды қосайық екі жүз жетпіс теңге кетті уже екі жүз жетпіс теңгеге алып дальше істеп кетем деп те ойламаңыздар мен жаңа айттым ғой қолыңызда минимум үш жүз мың бес миллион болған жақсы деп ну енді бес жүз деп алып көрейік 500 жүз мыңға жаңағы екі жүз жетпіс қосып көрейік жеті жүз жетпіс бес мың сегіз жүз мың миллион теңге вот сол жағын да текке тек ана жиырма теңге алдым ары қарай істемеймін сөйтіп жиырма бесінде аспанға ұшып кетті деп сөйтіп жүрмеңіздер деп жатқанмым ғой және де вайлдберриске кіру үшін сізге ип керек оны да біліп алыңыздар ип ипны кәдімгідей проблема көретін адамдар бар ол ипны да кәдімгідей жылына екі рет отчет тапсырып отырады оған бірнеше ақша төлейсіздер жылына м жаңағы тем более ана каспи пиде қанша ақша түсіп ватыр оборот қанша болып жатыр соның бірнеше проценттерін сол ипға жіберіп отырады ондай нәрселер де бар оны да біліп алыңыздар барлығын жан жақты зерттеу керек курс оқыған кезде ше одан да каспи магазинмен айналысыңыздар енді қазақстаннан іші болғаннан кейін сенімді өзіңіз бәріне бас көз боласыз ана россияға кім жіберіп жатыр қалай салып жатыр ә, кейде тауарлар жоғалып жатқандар бар ана фбо деген нәрсе бар оны бүкіл проблеманы қойып оныда каспи магазинмен қазақстанда айналысқандарыңыз дұрыс қытайдан алыңыздар болмаса түркиядан алыңыздар солай айналысыңыздар бірақ бәріне де тиімдісі ең дұрысы таргетпен істеген жақсы барахолкадан алып соны таргетке жіберіп упаковкасын күшті қылып істеп жіберсеңіз жіберіңіздер тем более қазір жаңа жыл жатыр соған байланысты болмаса бірнеше тауарларды бүйтіп жинап жинап набор қылып сатыңыздар сондай қылып істегендеріңіз әлде қайда жақсы ал енді ойбай болмайды мен wайлдберriиспен айналысуым керек ол болмаса болмайды дейтін болсаңыздар мен осы вайлдберристі каспи магазиндерді барлығын осы ютубқа бесплатно салайын онсыз да салып жатырмын енді практик ретінде полный ақпараттың бар осы ютубқа салайын бұл ютуб каналымның өзі де осы халыққа пайда беру үшін ашылған канал басқа сабақтарды салып жатырмын қаншама сабақтарды осы вайлдберrиeсті де каспийді де сала берейін енді мен курс сататын біліп тұрмын да өйткені қанша болатынын оған қанша ақша керек екенін оған жұрттардың ә, көп адамға қиыншылық бер, -бер беретінін түсініп тұрмын тіркелудің өзі екі жүз теңге болғаннан кейін мен курс қылмай ақ бесплатно қылып сала салайын енді тек ана пәленбай курс оқып өткенше осы ютубты ютубтан тегін көріңіздер негізінде youtuбтан іздесеңіздер барлық ақпарат бар менің өзім де осы ютубтан үйренгем кезінде каспиде де вайлдберристе де барлығын ютубтан үйрендім просто әрқайсысы әр, әр жерде болғаннан кейін адам шаршатады жамал мынаны бүйтіп көресің мынадан мынаны көресің курстың бір жақсы жері барлығы бір жерде рет ретімен тұрғаннан кейін сол ыңғайлы да халыққа енді мен осы курс форматта жасайын курстың форматында кәдімгі барлық сабақты до и тіркелуден бастап тауарды салып қолымызға ақша келгенге дейінгі аралықтың барлығын осы ютубқа тегін қылып салайын енді сіздер осы видеоны достарыңызға жіберіңіздер достарыңыз да көрсін қайсысы қандай екенін жақсы жағын жаман жағын текке ұрынып қалмасын барлығын көрсін сөйтіп комментарийға жазыңыздар егер қаласаңыздар мен ертеңнен бастап сабақтардың барлығын салуға тырысамын комментарийде сіздердің жауаптарыңызды күтемін Ә, видеоның соңына келдік барлықтарыңызға рахмет видеоның соңына дейін көргендеріңізге сау саламатта болыңыздар